Ұлтымыздың дәстүрлі өнерінің озық үлгісін ұлықтайтын «Мен қазақпын» мегажобасы облысымыздың оңтүстік аудандары Бөкей Ордасы Жәнібек Қазталов аудандарында да ұйымдастырылды. Тақырыпты осы өңірдегі жас өнерпаздардың қарым-қабілетін байқап қайтқан тілшіміз Гүлмира Тілеубаева тарқатады. Көзі тірісінде ұлы ақын атанған Қадыр Мірсәлі нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра деп жырлай келіп, қазақ халқын, Дархан даланың терең тарихын танығын келсе, қасиетті қара домбыраның күй шежіресіне жүгіндепті. «Мен қазақпын» мегажобасының іріктеу кезеңі талай ақындар мен батырларды, өнердің майталмандарын туғызған киелі топырақ Бөкей Ордасы ауданында да өтті. Еділ мен Жайық арасындағы Ішкорданың, яғни Бөкей ордасының құрылу тарихын айтпағанда, ұлт азаттық үшін атқа қонған Исатай мен Махамбет бастаған көтерілістерде талай тұлпардың дүбірі, Құрманғазы мен Дина, Дәулеткерей мен Сетектің күйінің күмбірі қалған киелі топырақта көңіл қуантатындай «Мен қазақпын» деп кеуделерін мақтаныш кернейтін жас ұрпақ өсіп келеді. Бұл күні қолына домбыра ұстаған балабақшаның бүлдіршіндерінен бастап, өнер десе ішкен асын жерге қоятын ауылдың үлкен кішісі, байқауға қатысушылар еліміздің көк туын желбіретіп, елдікке ұран болар әндерді шырқап, өнер мерекесінің шеруін өткізді. Мәншікте батырдың еліндегі өнер додасы күйшілер саябағындағы Құрманғазы Дәулеткерей Дина Сетек ескерткіштеріне гүл шоқтарын қоюмен және жас домбырашылардың домбыра патиімен жалғасты. Ел арасында айтылатындай, ордаға барсаң күйшімін деме демекші, күйшілер отанынан қанаттанған өнерпаздардың ішінен осалын көрмейсің. Ал оның ішінде Махамбеттің жұмыр қылышы, Ақжелең, Жебе, Адайын, ал Мұхаммед Салық Бабажановтың қарауыл ғожа мен салық өлгенсін білмейді деу мүмкін емес. Байқаудың ашылу салтанатында аудан әкімі Нұрлан Рахымжанов сөз сөйлеп, күйде халқымыздың мұңы мен зары, қуанышы мен қайғысы, арманы мен іздеген мұраттары бейнеленгенін айтты. Халқымыздың асыл мұрасы, дәстүрлі ән мен терме, күйдің құдіреттілігінің куәсі бүгінгі жоба дегеріп қатысушыларға сәттілік тіледі. Байқауға қатысушылар да Құрманғазының Алатау, Саранжап тағы да басқа күйлерін шебер орындады. Ал терме, халық әндері жанры бойынша өнер көрсеткендер есті ұрпақ тәрбиелеуді мақсат еткендей әннің де тек естілерін айтты. «Мен қазақпын» мегажобасы Жәнібек ауданында да жалғасын тапты. Мұнда да қатысушылар алдымен ақын қоғам қайраткері ағартушы ұстаз Ғұмар Қараштың рухына тағзым етті. Одан соң ауданның жас шеберлерінің көрмесін аралап, олардың қолынан шыққан ағаш, киіз бұйымдар мен әсем әшекейлер секілді ұлттық құнды дүниелерге назар аударды. Байқауға қатысушылардың алтауы күй сайысында дара талантымен, айрықша қабілетімен танылса, халық әндерін орындаушыларда тыңдарманның құлақ құрышын қандырып, тыңдаушының жанын тербетті десе де болады. Жоба көрерменге мазмұнның бай, мәнінің тереңдігімен қызықты болады деп ойлайым, дейді байқау жеңімпазы. «Мен қазақтың» мегажобасын жаңадай жоғары деңгейде өтті. Біздер енді сол мегажобаны көріп, сол дәстүрлі әнші термешілерге еліктеп жаңағы өзіміз дайындалып шыққанбыз. «Мен қазақпын» мегажобасы бойынша өткен өнердің тойы Қазталов ауданында да бол. Қатысушылар алдымен мәдени демалыс саябағына барып, аудандық саз мектебі оркестрінің орындауындағы күмбірлеген күйге құлақ тұрып, өнер мерекесіне атсалысқан жас домбырашыларға ризашылықтарын танытты. Одан соң мәдениеттің майталмандары Хадиша Бөкеева мен Сағит Садықовтың ескерткіштеріне гүл шоқтарын қойды. Мәдениет үйінің фойесінде республикалық, халықаралық байқаулардың жеңімпаздары Қыз Жібек термешілер ансамблі әннен шашу шашты. Аудан әкімінің орынбасары Зәйлім Мәжитова құттықтау сөз сөйлеп, үміткерлерге сәттілік тіледі. «Біздің ауданымыз жалпы үлкен аудан болып есептелінеді. 16 ауылдық округіміз бар. Сол округтардан бүгін келіп отырған осы мегажобаға, осы сайысқа қатысушыларға мен ақжол тілеймін. Қолдарыңызда домбыра алып, ұлттық киімдеріңізбен ұлттық өнерді насихаттаудағы еңбектеріңізге толағай табыс тілеймін. Өзіміздің тәрбиелеп отырған ұл-қыздарымызды осы өнер жолына бағыттап,
ұлттық нақыштағы, ұлттық өнерімізді бәсекесін асқақтата беруге әр отбасы атсалысса екен деген тілегім бар. Байқауға қатысқан 8 өнерпаздың дені кәсіби мамандар, табиғи туысынан талант деген олардың орындау шеберліктерінен айқын аңғардық. Осындай байқау арқылы жас өнерпаздар өзінің өнерін шыңдайды, халыққа танылады, өзіне шығармашылық шабыт алады. Сондықтан өте жақсы деп есептеймін. Гүлмира Тілеубаева, Тарас Қажымов, Ильдар Аюпов, Ақжайық телеарнасы.